қазақ елі, бәріңізге рахмет, мені қолдағандарыңызға. Көп сөйлей алмаймын, көше партия жасасын. Армысыздар қазақ елі. Біз бүгін міне батырымызды тосып алайық деп бара жатып, аяқ астынан таңертең ерте қоя берсіп, біздің келе жатқанымыз енді бәрі под контролем ғой енді. Ерте қоя берсіп, жолдан тосып алып енді апара жатырмыз. Қазір енді тағы да бір сотта қалып жатыр енді. Өз елімізде, өз жерімізде, өзімізді соттап жатыр. Қазақ халқы өзімізді соттап жатыр. Заңсыз қаншама халық сотталып жатыр қазір. Көбінің бала шағасынан айырылып, кешеде, например, Жамбыл көпбосынтының соты өтті. Қазақтар өте наразы. Мына билік басына айтқым келеді. Сендер тоқтатыңдар, болды. Бір күні кәдімгі орнасыңдар. Қашатын тесік тауып алмай қаласыңдар. Я просто ұят қой мынау. Біздің мына Қазақстанда өзге ұлттың азаматтары бәрі тұрып жатыр енді. Соларға масқарамыз шығып жатыр енді. Бұл болмайтын нәрсе енді бұл. Малакеш малға да мындай азап жасамаймыз ғой мысалға. Сондықтан енді бұл енді адам баласына бұл енді жақпайтын нәрсе. Сондықтан мінекей бағдат бауырымыз міне қазір ғана шықты, арасында міне 4-5 сағат енді қайтадан дело қозғап жатыр, тағы да соттаймыз дейді. Бағдат бауырымыз енді соттағаннан қорықпайды. Теңге жоқ, 10 сотқа 15 сотқа берер, шығар. Бірақ мынау ұят. Ұят деген нәрсе өте жаман ғой. Қоянды қамыс өлтіреді, ер жігітті намыс өлтіреді деп мынау енді қазақтың несіне өте бір жаман әсері тиіп жатыр да мынаның. Бәрі көріп отыр мінекей, YouTube-тан, Facebook-тан бәріне көріп отыр мына. Біз бір-бірімізді қырып жатырмыз, қамап жатырмыз, соттап жатырмыз, жеп жатырмыз, өлтіріп жатырмыз, шетелге қуалап жатырмыз, бас қағып жатырмыз. Бұл енді ұят нәрсе енді бұл. Кішкене алладан қорқу керек, адамгершілік болу керек. Адам болғаннан кейін, пенде болғаннан кейін өлмейтін адам жоқ. О дүниеге барғанда да алланың алдында осы істеген қылық үшін әрқайсымыз жауап береміз. Сондықтан кішкене мен мынау жоғарыда отырған мынау өкімет басшыларына айтайын, кішкене ұяттарыңыз болса енді мынандай жағдай доғартыңыздар, мынау белсенділерді қудалауға салмаңыздар. Халықтың өзі әрең-әрең жүріп жатқан кезде мынау штрафпенен қорқытасыздар. Ал енді ол бір адамға штраф саласыздар, оның арт жағында қаншама бала шағалары бар мінекей. Сондықтан енді менің айтарым енді осы, ұятты қараңыздар енді. Мына полиция қызметкерлеріне айтамын, кеше Астанада Артем деген торговый центрде базарда полиция қызметкерлерін жұмысқа қабылдап алып жатыр. Өйткені қазір қаншама полицейлер жұмыстан кетіп жатыр. Мына қазір халыққа қарсы шыққан полицейлер, сендерге айтамын, сендер ертең осы халыққа қарсы шыққан үшін қара бет боп ертеңгі жеті ұрпақтарыңа шейін халықтың қарғысына ілініп сотталасыңдар. Ертең өйстіп халыққа қарсы шыққан үшін 10 жылдан 15 жылдан срок алып кетесіңдер сендер. Бұл сендерге гарантированный уже. Сол үшін сендер кішкене тартыңдар, болды, жетер, халық ашуланды уже. Алла Қазақстан! Қаша алмайсыңдар. Алла Қазақстан! Бостандық!